Бүгін Бетюмания сұлулық үйінде «Қазақ Ару» жаңа қазақстандық брендінің тұсаукесері өтті. Шараға сән және сұлулық әлемінің танымал өкілдері мен Қытай, Моңғолия елінен келген арнайы қонақтар қатысты. Көктем мерекелерімен тұспа-тұс келген бұл шарада қонақтар үшін Қазақтың ұлттық өнімдерінен дастархан жайылып, түрлі қызықты ойындар мен шағын жарыстар өткізілді. Ойын жеңімпаздарына Ару брендінің өнімдері сыйлық ретінде табысталды. Тұсаукесер шарасы жанды музыкамен әсемделді. Қазақ Ару бренді Орталық Азиядағы ең ірі мемлекет Қазақстаннан шығарылады. Негізін қалаушы Ерен корпорациясының директоры Женіс қызы Алинур. Ол Қытай-Қазақстан достығының елшісі. Біздің бренд аты Ару, атына сай, яғни Қазақстандағы әйел қауымдарының бейнесін бейнеген, Аруды бейнеген. Біздің ерекшелігіміз басқа косметикадан қарағанда, біріншіден атауы қазақша, сыртқы бейнесі қазақша жаңағы қызды бейнеленген, Қазақстандағы тұңғыш ұлттық нақыштағы бет күтім өнімі. Ішіндегі составы біз Жапония, Корея елдеріне барып, сол жердегі ғылым докторларымен бірге зерттеп шығар өте жоғары деңгейді. Яғни біздің сапамыз әлемдік брендтермен одан асып түспесек бір қатарлық деп айтамыз. Жалпы осы өнімді өндіріс барысында енді ең бірінші шабыт болған 2019 жылы Корея еліне барамда ең үлкен косметика шығаратын зауытқа барып, сол жерде әлемдегі 70% косметикалар сол жақтан өндіреді деп қарағанда, бірде бір ұлттық нақыштағы өнімді көрмегенде ішімде ой келді. Неге сондай жасамасқа, неге біз өзіміздің қазақи атаумен қазақи нақыштаны өнімді бет күтім саласын, бьюти саласын әлемге паш еткізбекке деген бір ой келді. Екінші үлкен түрткі болған 2020 жылы, яғни карантин себебінде өз анамнан айырылам. Өте қайғылы жағдайда анама деген сағынышым, махаббатым, әркімнің жүрегінде өзінің аруы бар. Менің жүрегімдегі ару анам болса, біреудің жүрегіндегі ару қызы, жан-жары, махаббаты. Соған деген махаббатпен шыққан туынды өнім. Яғни біз қазақ елі әйел қауымды сыйлаған халықпыз. Сондықтан біздің әйел қауымымыз өте талантты, мықты, жан-жақты. Тек қана үйдің шаруасы емес, семьяңда баға отыра жұмысқа бәріне атсалысып жүрген жан жақты. Сондықтан осы дәл біздің термен сөз аруға келетті. Сондықтан бір ой келді, осы өнімді шығарып бүкіл әлемге біздің әйел қауымды да таныстыра отыра біздің де бет күтім өнімі шықса деген сияқты. Және де әрине біздің елдің өнімі арқылы біздің жаңағы экономикамыз да дамыса деген түпкі тамырда ол да ой бар. Косметика саласы жалпы енді егер терең зерттелген дұрыс өнімдер зертханалық жұмыстармен бәрін болса, ол бағасы өте арзан болмайды, қолжетімді болмайды. Егер де рынок та өте арзан қолжетімді болса, одан қорқу керек. Ол да мүмкін химиялық заттар дұрыс зерттелмеген жаңағы уақытша бірақ рет ана развидео бірақ рет қолданатын болуы мүмкін. Ал біздің ару шын айту керек, тек сыртқы коробка дизайнның өзін біз 6 ай дизайнермен жасап, 2000 адамдан осы сурет картина арудың бейнесін 2000 адамнан тез жүргізіп, соның бәрінен лайықты ма, ұнады ма деген сияқты. Ал ішінің составын біз 1 жыл 8 ай зерттедік. 1 жыл 8 ай. Сонда не үшін біздің қазір арудың өнімі өте көп емес, аз? Өйткені көптеген уақытты зерттеуге арнадық. Ол жоғары сапар шығу үшін, өйткені қасықтай абырой деген ару деген абыройды жинау үшін оны төккіміз келмегендіктен сапалы өнім шығарып жатырмыз. Ал енді бағасынан келген кезде ол қымбатта емес, төменде емес, орта тапта деп айтамын. Себебі біздің жаңағы шығынға составы жоғары деңгейде, жоғары деңгейде болғандықтан оны өте арзанға сатып ала алмаймыз біріншіден, ішіндегі шикізатын. Ал енді біз өзіміз халыққа қолжетімді болдыру үшін бағасын орташа қылдық. Сондықтан қазір таңда ол орташа деп ойлаймын. Негізі бізде өте бір керемет бір өнімімізді шығарайық деп жатырмыз. Қазір оны зерттеп жаңағы дизайн жасап болдық. Бұйырса енді жаз мезгілінде шығаратын шығар деп жатырмыз. Қандай десеңіз, біз помада шығарайық деп жатырмыз. Қыздарға ою өрнекпен тұратын, яғни ашып басаңыз ою өрнекпен тұратын сондай бір әр ару қыздың қалтасында, сумкасында жаңағы ешқашан тыстамай мақтан тұтып айтатын сондай өнім шығарайық деп жатырмыз. 2017 жылы Ерен корпорациясы Астана Экспо көрмесінің демеушісі және серіктесі болып аз уақыт ішінде үлкен абыройға ие болды. 2019 жылы Корея, Жапония, Америка сияқты әртүрлі елдерге тері күтім өнімдерінің ерекшелігін зерттеу мақсатымен шықты. Қоршаған ортаны тері ерекшеліктерін ескере отырып, Қазақстанда тері күтімі ұлттық брендін жасағылар келді.
Остан кийин Жеңис кызы Алинур АКШта Ламьер, Клиник, Доктор Джарт мультибрендті дизайнерлермен ақылдаса отырып, қазақ елінің мәдениетіне сай тері күтімінің бренді намытқысы келетінін айтты. Дизайнерлердің ұсынысы бойынша кореялық ботаникалық дәрігерлер зертханасының жетекшілігімен Қазақстандағы зерттеулерден кейін 10 жылдық формуласын біріктіріп, екі тарап қазақ әйелдеріне арналған қазақстандық ару брендін жасады. Шара соңында Ару брендінің қолданушылары өнім туралы шынайы пікірлерін білдіріп, Алинур ханымға алғыстарын жаудырды. 2022 жылы той бастарда именно масканы подарка жасаған кезде, сол қасымда Алинур ханым болды. Содан біз 2 жыл уже подружкамыз. Сол кезде мен именно масканы екінші күн біз таңға дейін қыдырдық қыздарымен. Екінші күні маған жаңағы презентация жүргізіп болды. И сол масканы жаққан кезде өзім таң қалғаным, как будто түнімен ұйықтап шыққандай болдым да, беттім жанарып күшті болды. Сол кезден бастап уже 2 жыл сол продукциямен өніммен қолданып жатырмын. Барлығы өзін жақсы көретін адамдардың барлығына керек деп ойлаймын. Кім өзін таңдайды, сол адамдарға керек. Мен өзім енді қымбат брендовый косметикалармен қолданатын адаммын. Именно жаңағы умывалкасы енді топ жаңағы. Маскасы да жақсы. Бағасы тиімді, 2-3 есе тиімді, результат сондай. Алинурға сенімдімін, ол халықаралық деңгейде көтеретінін қолдаймыз, сенімдім сондай үлкен жетістікке жетеді деп ойлаймын. Айта кететін жағдай, Ару бренді Бьютимания желісінің дүкендері мен француз үйінде қойылған. Сондай-ақ, бағалар да халық үшін қолжетімді. Хит ТВ жұмы Алинур ханымды осындай айтулы оқиғамен құттықтай отырып, жұмысына шығармашылық табыс, шабыт тілейді. Отандық өнімді бірге қолдайық. Сұлулық жасасын.